Аймақ басшысы Ғали Есқалиевтің төрағалығымен облыстық жедел штабтың кезекті отырысы өтті. Штаб мүшелері медициналық ұйымдар мен дәріханаларды дәрі-дәрмекпен қамту, стационарлардағы дәрігерлер мен медбикелер жетіспеушілігі сияқты өзекті мәселелерді талқылады. Күн тәртібіндегі басты мәселе коронавируспен күресті күшейту болғандықтан қажетті дәрі-дәрмекпен қамту мәселесі ерекше назарға алынды. Өңірде халықтың мол сұранысына ие аса қажетті препараттар қоры қалыптаса бастады. Дәрі-дәрмек қоймалары апта сайын толықтырылып, емдеу мекемелері мен дәріханаларға вирусқа қарсы және қызу түсіретін дәрілер үздіксіз жеткізілуде. Алайда тапшылық түбегейлі жойылды деуге әлі ерте. Өйткені коронавирус жұқтырған науқастарды емдеу хаттамасында көрсетілген кейбір препараттарға қажеттілік әлі де бар. Облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтер сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Шарбану Ысқақованың мәлімдеуінше, соңғы апталарда левофлоксацин, гепарин, клексан және тағы басқа антикоагулянттарға сұраныс ұлғайған. Қазір осы дәрілерді облысқа жеткізу туралы көтерме фирмалармен келіссөздер жүргізілуде. Шарбану Ысқақова дәрі іздеген жандарға stopcovid.kz сайты көмекке келетін мәлімдеді. Айтуынша, дәріханаларда дәрінің бар жоғы, қанша данасы қалған туралы мәлімет сайтта көрсетіледі. Оны кісілер неге білмейді? Ана барлық дәріханалардың ішіне неге жазтырмайсыздар? Осындай сайт бар, сайт арқылы біле аласыз деп, кісілер білмейді. Барлық дәріханаларға іліп қойыңыз сондай. Жақсы. Жалпы сайт жақсы, қалдықтардың барын жоғын көрсетеді, бірақ халық білмейді оны. И барлық дәріханаларымыз уақытында толтырып тұру керек сол сайтты. Күніне неше рет ол өзгертеді? В конце рабочего дня жұмыс аяғында толтырылады расход за день и остаток на конец рабочего дня. Мына кісілердің қазір сұрап жүргені мына парацетамол, аспирин біз неге тамыз айына дейін созып жүрміз? Неге ертерек алып келмейміз? Қандай кедергі бар? Ол дейтін жайлап түсіп жатыр оптовый складтарға. В больших объемах не поступает, а та потребность, которая поступает небольшими объемами, видимо, разбирается. Кейбір сырттан келетін дәрілердің бағасы қалта тістейтін рас. Мәселен, соңғы емдеу хаттамасына енгізілген ксарылты препаратының бағасы 18 000 теңгеден басталады. Алайда дәріханаларда ксарылтының балама түрлері жеткілікті. Әсері ұқсас, ал бағасы қол жетімді. Облыс әкімі дәрігерлер науқастарды балама препараттар туралы құлағдар қылуы тиіс екенін атап өтті. Жиында белгілі болғандай, облыста тамыз айының ортасына дейін жететін дәрі-дәрмек қоры бар. Оған қоса СК фармация 2 айға жететін дәрі-дәрмек қорын жасақтауға уәде беріп отыр. Сіздің басты міндетіңіз мына Оралға келген дәрі-дәрмекті аудандарға уақытында жеткізу. Машина болмай жатса, бізде әр ауданға күнде бірнеше машиналар жүреді ғой, мында жеке тұлғалар бар, біздің компанияларымыз бар. Аудан әкімдері ұйымдастырады, көмектеседі керек болса. Тек мына аудандармен байланысты орнатуымыз керек. Егер көлік жетпей жатса, бізден сұраңыз. Кісілер күтпеу керек дәрі-дәрмекті. Ғали Есқалиев емдеу мекемелерінде дәрі-дәрмек қоры жеткілікті болса, жұртшылық неге ауруханада жатқан туған туысына дәрі іздеп сабылып жүр деген сұрақты төтесінен қойды. Біздің дәрі-дәрмек әкелетін компаниялардың басшыларымен кездескенде олар айтады, қазір кісілер өз тума туысқандарға, больницада жатқан кісілеріне тума туысқандарға дәрі-дәрмекті жеке дәріханадан сатып алып апаратын болады. Өйткені мына мекемелерде жетіспейді дейді. Ол рас па жоқ па? Оны қалай түсіндіресіз? Ол жағы мен өзім естіген жоқпын. Енді ондай жағдайлар мүмкін болатын шығар, бізге ондай информация келген жоқ. Дәрі төңірегіндегі түйткілдің түйіні тарқатылып келе жатқанмен маман тапшылығы мәселесі әлі өзекті. Тамыз айының басында облысқа Асфендияр университетінде облыс бюджет арқылы білім алып жатқан 9 резидент Оспанов атындағы медициналық университетінің 66 түлегі өңірге келеді. Қазіргі таңда облысқа 21 дәрігер маман келді. Бас Қазақстан жоғары медицина колледжінің 104 және Мақсат медициналық колледжінің 33 түлегі облыстағы емдеу мекемелеріне, стационарлар мен жедел жәрдем станциясына жұмысқа орналастырылды. Ғали Есқалиев облыстық көппенді ауруханадағы провизорлық стационардағы жағдайға тоқталды. Жұмысты жөнді ұйымдастырмаған бас дәрігермен облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының жұмысын сынғалды. Все по областному многопрофильному разбирайтесь, давайте руководством.
Созбаланға салып жүретін кез емес. Сіздер ойланып жүргенде адамдар ауырып жатыр. Көзбен көрген жағдайды айтып отырмын. Облыстық көпбейінді ауруханада жұмыс тиісті деңгейде ұйымдастырылмаған. Медбике науқастардың жанына 5-6 сағаттап келмейді. Жағдайы жақсарған емделушілер құжаттары дайын болмай ауруханада бірнеше күн деп жатады. ПТР тестінің нәтижесі белгілі болса да науқастарға хабарланбайды. Стационарлардағы кол орталық жұмыс істемейді. Аурухана басшылығы жұмысты қолға алмаса немесе жұмыс істеуге құлқы болмаса орнын босатсын. Динар Жұмабек қызы Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.